Я елестіплюі тиіс маңызды жаңалықтарға рет-ретімен тоқталсақ, елімізде тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты жаза күшейтіледі. Тіпті мас күйінде отбасының мазасын алғандарды қоғамдық жұмыс арқылы жазалау қарастырылуда. Алайда мәселені шешу үшін қабылданатын заңдар мен кешенді шаралар алдымен қоғамның талқысына салынады. Сонымен қатар өңірлерде дағдарыс орталықтармен уақытша бейімдеу мекемелерінің санын көбейту жоспарланып отыр. Асылбек Тойбек тарқатып айтады. Жыл басынан бері спирттік ішімдік ішіп отбасының шырқын бұзған 35 мың адам әкімшілік жазаға тартылған. Оның ішінде сот шешімімен 10 мыңнан астамы қамауға алыныпты. Алайда ішкі істер министрі оларды оқшаулайтын орын тапшы деп отыр. Ел бойынша 32 медициналық айықтырғыш мекемесі қажет. Еліміз бойынша 778 орынға арналған 35 уақытша медвытрезвитель жұмыс істейді. Мысалы, Өскеменде 20 төсек орынға арналған бір ғана мекеме жұмыс істейді. Ал полицейлер жеткізген 7 мың құқық бұзушылықтың 5 мыңы ғана орналастырған ол жерге. Сол сияқты Павлодарда 24 төсек орны бар, бір ғана мекеме бар. Көкшетауда мүлдем жоқ. Міндет жаңылғандарды жазаға тарту емес, жанияларды сақтап қалу, жаман әдеттен арылту. Бұл ретте маскүнемдерді мәжбүрлі түрде емдейтін 11 медициналық мекеме ашу керек дейді министр. Елімізде бар жоғы 21 ғана мамандандырылған наркологиялық мекеме жұмыс істейді. Бұл ретте оларға азаматтардың жіберу процедурасы аса бюрократияға айналып кеткен. Ал наркологияға мекемелердің медицина қызметкерлері мен наркологтардың тиісті шешімі қабылдағысы келмейді. Нәтижесінде полицейлер көбінесе бұл мәселемен тек өздері ғана осы мәселемен жүргізеді. Қаржыландыру бұл салада қарастырылмаған. Дағдарыс орталықтарының санын көбейтуді де көздеп отыр үкімет. Биыл қиын жағдайға тап болған 7500 адам осындай орталықтарға орналастырылған. Өңірлерде олардың саны аз. Мәселен, Шымкент қаласында тұрмыстық зорлық-зомбылық бойынша 11 мың хабарлама келіп түскен. Ал мұнда тек 50 орынды бір ғана дағдарыс орталығы бар. Ал Алматы, Абай, Қызылорда облыстарында мұндай орындар мүлдем жоқ. Зорлық-зомбылықтан зардап шеккен адамдарды оңалту мәселесіне көңіл бөлу керек. Оларға тек медициналық қана емес, білікті мамандардың психологиялық құқықтық көмегі де қажет. Өңірлерде дағдарыс орталықтары мен уақытша бейімдеу мекемелері жетіспейді. Өңір әкімдіктері тұрмыстық зорлық-зомбылық құрбандарына арналған дағдарыс және уақытша бейімдеу орталықтарын мәжбүрлеп емдеуге арналған наркологиялық мекемелер желісін кеңейту шараларын қабылдау қажет. Мәселе өте өзекті. Сол себепті тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы күресті күшейту іс-шаралары әзірленіп жатыр. Алдымен жаза қатаңдатылады. Егер құқық бұзушылық қайталанса, әкімшілік қамауға алу мерзімі ұзартылады. Ал ескерту жазасын қоғамдық жұмыстарға ауыстыру ұсынылып отыр. Асылбек Тойбек, Замир Убайдаев, Жаңа Уақыт. Қазақстан энергия тапшылығын көршілердің көмегімен шешіп отыр. Премьер-министр Әлихан Смайылов энергетика министрлігіне Самұрық-Қазына қорымен бірлесіп, жыл соңына дейін энергияны тұрақты жеткізуді қамтамасыз етуді тапсырды. Өз кезегінде Самұрық-Қазына қорының басшысы атом электр станциясын салу ұзақ уақыт алатындықтан Екібастұзда көмір өндіретін жаңа электр станциялардың құрылысы қарастырылып жатқанын жеткізді. Ал атом электр станциясын 4 мемлекет бірігіп салуы мүмкін. Алайда нақты компания бекітілмеген. Оны ресейлік, франциялық, қытайлық және оңтүстік кореялық компаниялар бір консорциумға бірігіп жүзеге асыруда бек мүмкін. Енді қазіргі уақытта әлі біздер іздестіруді жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Біз технологияны анықтау керекпіз алдымен. Сол анықталғаннан соң біздер енді бұған қосымша жобалық жұмыстарды әзірлейміз. Ең бірінші мәселе бұны енді қауіпсіздік қамтамасыз ету мәселесі. Сонымен біраз пысықтап терең оймен жұмыс істеу керек. Әлі жоқ, әлі 4 елдің арасында әлі біздер қай технологияны таңдаған жоқпыз. Я, сарапшылардың болжауынша, қазір елімізде электр энергиясының сұранысы күннен күнге артуда. 2030 жылға қарай сұраныс 136 миллиард киловатт сағат болса, ал 2050 жылы 172 миллиард киловатт сағатқа дейін өседі екен.
ал оны толық қанағаттандыру үшін елімізге атом электростанциясына деген қажеттілік туындап отыр. Айске қатысты әңгімені өрбіту үшін студиямызға қазақстандық атом электростанциялары жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жоба басқару жөніндегі бас менеджері Әсет Махамбетов мырзаны шақырдық. Әсет мырза, уақыт бөліп келгеніңізге әуелі алғыс. Енді атом электростанциясы дегенде бірден ойға түрлі үрей қорқыныштар келеді. Әуелі осыдан бастасақ, жалпы апат болуы мүмкін дейді, бірақ атом электростанциясы қауіпсіз энергия көздері болып санылады. Сіз енді бұған дейін енді ақшыштағы атом реакторында жұмыс істедіңіз, осыған бір ойыңызды айтсаңыз. Жарайды, біріншіден осы алаңға шақырғандарыңызға көптен көп рахмет. Негізі шыменде біздің қоғамда радиофобия деген қорқыныштар бар, яғни радиацияға қатысты деген әртүрлі қорқыныштар бар. Негізін атап айтқанда, қазіргі жаңа реакторлар жобалары өте қауіпсіздігі өте жоғары деңгейде болып келеді. Мысалға олардың ауыр апат немесе кез келген апат болу ықтималдығы өте төмен. Оны неше түрлі оны мысалға ағылшынша айтқанда lessons learned дейді. Яғни өткен апаттардан алған сабақтарды осы жаңа жобаларға іске асырады. Яғни сол апаттарды болдырмас үшін неше түрлі техникалық, административті шаралар қолдана отырып, оны енді болашақта болдырмауға тырысады. Енді өзімнің тәжірибемді атап кететін болсақ, мен өзім болашақ бағдарламасымен ақшта оқыған едім. Сол оқып жүргенінде университетімізде ғылыми зерттеулік реактор болатын. Сол реакторда жұмыс істедім. Өзіңіз көріп тұрғандай шашым бар, ода тұрған ешерсесі жоқ. Иә, яғни алаңдауға негіз жоқ дейсіз ғой. Алаңдауға негіз жоқ. Иә, ол былайша қарағанда халық арасында дұрыс түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатқан жоқ шығар. Әлде қалай? Ол былай ол да бар. Ол да бар болу мүмкін, иә. Бірақ негізінен жаңа өзім атап айтқандай, өзіміз көптеген жылдар бойы Семей полигонынан зардап шеккендіктен сол оқиғалар біздің басымызда сол атом сөзі тек қана ядролық жарыстармен ғана қалыптасып кетті. Ал мысалға атап айтып кетейін, 1973 жылдан 1999 жылға дейін Ақтау қаласында ешқандай апатсыз қауіп безопасный дейді оларша бір атом электростанциясы жұмыс істеді, БН-350 деген. Ол сосын сол уақыттан кейін тоқтатылып істен шығарылды. Қазір декомиссия жасалуда сонда. Енді мынау бізді көріп отырған көрермен Әсет мырза былай деп айтуы мүмкін, енді мынау біздің фонда жел станцияларын көріп отырмыз. Неге осы Қазақстанда жел су станцияларын салмасқа деген бір ойларын айтуы мүмкін? Неге бірден атомға жақындаймыз? Енді кейбір сарапшылардың сөзін тыңдасақ, олар енді бұл энергия жалпы қуат көзін жеткілік түрде бермейді дейді. Бұны мен сіз келісесіз бе? Және де атом электростанциясының айырмашылығы қандай? Не ұтамыз? Атом электростанциясының осы баламалы энергия көздеріне қарағанда бір артықшылығы, ол күніне 24 сағат, аптасына 7 күн, жылына 365 күн жұмыс істей алады. Яғни ол күннің сәулесіне, желдің жылдамдығына тәуелсіз болады. Сондықтан ол энергетикада базалық энергия көзі деп атайды. Ондай станция ретінде, мысалы, атом электростанциясы болып келеді. Ал егер де жаңағы баламалы энергия көздерін айтатын болсақ, бүгін осы қателеспесем, неде үкімет отырысында қазіргі таңның өзінде Қазақстанда баламалы энергия көздеріне 142 объект жұмыс істеп жатыр. Шамамен 2300 мегаватт қуаты бар 142 объект жұмыс істеп жатыр. Яғни біз атом электростанциясында ғана тоқтамай, баламалы энергетикасын дамытып, оған қоса атом энергетикасында дамыту жөн көремін. Енді сіздің тәжірибеңіз мол ғой бізге қарағанда. Бізде енді АЭС салынатыны анық. Бекітілді айтылып жатыр, енді төрт компания деді. Төрт мемлекет, жаңағы Ресей, Франция, Оңтүстік Корея, Қытай. Сіздің өзіңіздің бүйрегіңіз қай елге бұрады? Ондай мен болжам айта алмаймын, шынды айту керек. Өйткені мен таза техникалық жағынан қарайтын болсам, төрт мемлекеттің төрт реакторы да
қауіпсіздік жағынан өте бір-біріне жақын. Олардың қауіпсіздік деңгейлері де өте жоғары ұсталынады. Системалары да өте ұқсас. Бірақ қай реакторы маған жағымды, я жүрегіме жақын деп айта алмаймын. Сіздің мысалыңызда енді жалпы қай мемлекет осы саланы жетік меңгерген? Қай мемлекет көштің басында келеді осы АЭС салуда, жалпы АЭС-ті? Сұрағыңыз түсіндім. Ол өте қызық сұрақ. Мысалға, егер реакторлардың саны, таза реакторлардың саны бойынша ғана алатын болсақ, АЭС бірінші орында. Өйткені қазір ояқта 93 реактор жұмыс істеп жатыр. Енді энергияның, АЭС-тен шығатын энергияның үлесі бойынша Франция бірінші орында. Өйткені ода шамамен 70 электроэнергия, 70% бүкіл электроэнергия сол мемлекет өндіріледі. Атом электростанцияларын келеді. Енді мысалға экспорттау жөнінде қарайтын болсақ, ол жағынан қазір шамалы Ресей алдыға шығып кетті. Сондықтан әр мемлекеттердің былайша қарағанда өзінің плюстері, өздерінің минустері бар. Сондықтан оны мен ойымша үкіметіміз дұрыс шешім қабылдай алады деп. Надай мәселе енді Құдай өз бетін аулақ қылсын, бірақ егер де бір кем-кетіктер болып жатса, осы төрт компания деп жатырмыз, сұраныс кімнен болады? Кімнен жауап аламыз біз? Оны ең басында келісім шарт жүргізіледі. Сол келісім шарттан кейін үкімет аралық келісімге қол қойылады. Сол үкімет аралық келісімде бүкіл болып қалу мүмкін ахуалдарын дұрыс жаза білу керек. Ол үшін мүмкін бізде де ондай атом энергетикасы жағынан мүмкін тәжірибеміз аз шығар. Мүмкін емес, шындығын айту керек. Біз тәуелсіздік алғаннан бері атом электростанциясын салған жоқпыз. Бірақ сол жаңағы үкімет аралық келісім шарт, одан да басқа сосын келісім шарттарға қол қояр алдында келіссөздер жүргізілгенде, соған мүмкін басқа жақтан арнайы специалистер, арнайы консультанттар да шақыратын шығармыз. Ол да мүмкін. Әсет мырза, АЭС салатын кезде, маман ретінде айтыңызшы, әуелі, ең әуелі нені ескеру керек? АЭС салатын кезде? Бірінші, қандай мәселеге назар аударған жөн? Дұрыс, сұрағыңыз түсіндім. Ең бастысы ол тұрған жері. Қазір мысалы біздің қазір тұрған жерлеріміз. Біз мысалға жаңағы үлкен ауылы деп атап кеттік. Біздің ауылдан алыс емес жер. Мен осы жердің азаматымын. Үлкеннің азаматысыз. Ең басында осы ауылдың, біздің ауылдың тұрғындары қарсы болған, қазір қарай-қарай келе ауылдың азаматтары қарсы емес. Иә, ол да қуантарлық шақ. Осы жақында мен де тағы да бір рет барып қайттым сол ауылға, үлкен ауылына. Ояқтағы кісілердің көбісі оң қарайды. Енді жаңа сіздің сұрағыңызға қайта келетін болсам, ең бастысы сол жерді дұрыс зерттеу. Өйткені инженерлік зерттеулер дұрыс жүргізілу керек. Оған арнайы уақыт бөліп, оның мысалға енді международный опыт дейміз, бүкіл дүние жүзінде болып жатқан тәжірибе бойынша, оған кемінде 2-3 жылдай кетеді. Сондықтан соны дұрыс жасап, сосын барлық қорытындыларды алып, геодезиялық, геофизикалық, ауа райының нелерін барлығын дұрыс зерттеп, сол басты мәселелердің бірі болып табылу керек. Енді халыққа өтетін мәселе, халыққа маңызды мәселе, бұл атом электростанциясы салынғаннан кейін біз қажетті қуат көзін өндіре аламыз ба? Халыққа жететін және де тарифтер қалай болады? Ертең бірінші кезекте бұл мәселе тарифтерге келіп тіреледі. Яғни баға арзандай ма? Баға арзандау, арзандамауды әзірге айта алмаймын. Өйткені оны жаңағы техникалық, экономикалық негіздеме деп аталады. Ол кез келген ірі жобалар жасалар алдында ол міндетті түрде зерттеліп жасалу керек. Яғни арнайы финансылық модель қалыптастыру керек. Қандай шарттармен мысалға жаңағы кредиттер алынады, несиелер алынады. Соның барлығы зерттелгеннен кейін нақтық тариф қандай болатынын айталады деп айталамыз. Осы техника экономикалық негіздемен жасағаннан кейін. Әзірге қандай болатынын нақты айта алмаймын. Айтсам дұрыс болмауға да мүмкін. Бірақ қуанта алмаймыз әзірге. Қуанта алмағанда жоқ, қуанта алуға болады. Мысалға тек қана осы статистикалық неге сүйенетін болсақ, халықаралық энергетикалық агенттіктің есептеуі бойынша ең арзан электроэнергетикасы 2020 жылдағы желтоқсанда шыққан отчеті бойынша ең
электроэнергетика, энергия бағасын төмен құмы атом электростанцияларын болады. Жақсы. Асет Мырза, уақыт бөліп сұрақтарымызға жауап бергеніңізге мың алғыс. Алдағы уақытта бұл мәселен тағы да міндет түрде талқылайтын боламыз. Көп рахмет. Амандықта жүздесейік. Я бізде Асет Махамбетов Мырза, Қазақстандық атом электростанциясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жоба басқару жөніндегі бас менеджері болған. Я жалғастырамыз. Солтүстік Қазақстан облысында электрмен жабдықтауды жақсарту мақсатында кернеуі 110 киловатт жоғары вольт электр желісінің құрылысы жүріп жатыр. Жаңа желі бірден Мамлют және Жамбыл аудандарын тоқ көзімен қамтамасыз етуге мүмкіндік бермек. Жобаны іске асыруға Солтүстік Қазақстан электр желісін тарату компаниясы 900 миллион теңге жұмсамақ. Бүгінгі таңда жұмыстың 70% орындалды. Таң атысымен құрылыс учаскесінде жұмыс қызу. Күнделікті жоспар оңай емес. Бірнеше топқа бөлінген бригада 50 шақырымнан астам сым тартып 300 баған орнату қажет. На данный момент мы производим работы по натяжке провода. Қазіргі уақытта біз сымдарды тартып, металл тректің астына іргетас және оны бетон тректерге орнату жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Барлығы 15 адам және 8 арнай техника жұмылдырылған. Жоба инвестициялы бағдарлама арқылы жүзеге асып отыр. Жаңа электроберу желісі Сібір, Новомихайлов және Литейная қосалқы станцияларының арасын жалғайды. Мамандар аталған жоба солтүстік өңірдің бизнес әлеуетін жақсартатынына сенімді. Жаңа электроберу желісі кем дегенде 50 жыл қызмет етеді. Строительство линии необходимо для повышения надежности электроснабжения. Солтүстік Қазақстан облысы Мамлют, Жамбыл аудандарын электрмен жабдықтау сенімділігін арттыру үшін желілер салу керек болды. Сондай-ақ Орал темір жолы бойына қосымша 4 қосалқы станция қажет. Жоба жүзеге асқанда Мамлют ауданының Мамлютка қаласын электрмен жабдықтау деңгейі едәуір артады. Жұмыстың 70% орындалды. Новомихайлов қосалқы станциясынан Леденоваға дейінгі желінің алғашқы 25 шақырымы 2021 жылдың басында сынақтан өткен. Сәтін салса, ағымдағы жылдың 90 айында жаңа нысанды іске қосуы жоспарланып отыр. Райхан Сайранбек, Жаңа уақыт. Жалғастырамыз. Сәйкестік сертификаттарын заңсыз берген 20-дан астам интернет ресурс бұғатталды. Оны техникалық реттеу және метрология комитеті анықтады. Негізі кезгелген тауар ел аумағына енбес бұрын тиісті сараптамадан өтіп, сынама қорытындысына сай сертификатталуы тиіс. Ал әлгі сайттар ешқандай зертханасыз сәйкестік құжатын бір күн ішінде жасап, оңды солды сатып келген. Аталған интернет ресурстар Ресей, Қырғыз, Беларусь республикаларының зертхана протоколдарын пайдаланған. Өйткені Еуразиялық кеден одағы бұған мүмкіндік беріп қойған. Яғни одақ құрамындағы 5 мемлекеттің азаматтары тауарын бірінші елден сынақтан өткізсе, екінші елден сертификат алуға құқы бар. Алаяқтар осы схеманы өз пайдасына асырған. Кез келген тауар. Мысалы, сіздің ойнайтын, кішкенай балаларыңыз ойнайтын ойыншықтар бойынша. Соларды, мысалы, шетелден алып келеді, оларға бір күннің ішінде сертификат беріледі. Оны құрамда не бар, ол таварларын? Анау балалар кішкенай оны аузына салады, тістейді. Мүмкін бір химикаттық заттар бар шығаның ішінде. Оған біздікілер жаңағы сол интернет ресурстар арқылы жариялап, оларды бір күннің ішінде лабораториялық исследованиесіз сертификаттар беріп отыр. Өзгеде жаңалықтар, Қарағанды облысында асыл тастарды заңсыз өндірумен және сатумен айналысқан ұйымдасқан қылмыстық топ ұсталды. Күдікті ретінде Қарағанды қаласының және Павлодар облысының 4 тұрғыны қамауға алынды. Олар осы жылдың шілде айынан бері құқық қорғау органдарының назарында болған. Асыл тастарды сатуда бизнеске айналдырған күдіктілер Қарағанды қаласынан 130 шақырым қашықтықтағы иесіз карьерде кезекті келіссөз жүргізу кезінде қолға түскен. Артынша олардың 3 көмекшісі анықталып, тағы 38 келі түрлі асыл тастар тәркіленді. Қылмыстық іс бойынша қажетті сараптамалар жүргізіліп, сотқа дейін тергеу тексеру жүргізілуде. Фигуранттар асыл тастардың бір келісін 500 ақш долларына бағалаған. Олар асыл тастарды қылмыстық жолмен Павлодар және Қарағанды облыстарының аумағында далалық жерлерде өндірген анықталды. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 334-ші бабы 3-ші тармағы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Бұл қылмыстық істің негізінде күдіктілерге 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру түріндегі жаза көзделген.
Атырау облысында 7 жыл құжатсыз жүрген шетелдік азамат ұсталды. Заң бұзушыны полицейлер кезекті учаске жедел профилактикалық іс-шарасы кезінде анықтаған. Рейд барысында тәртіп сақшысы 53 жастағы шетел азаматын Атырау қалалық полиция басқармасының қабылдау тарату орталығына орналастырды. Қазіргі уақытта азаматқа қатысты көші-қон полициясы тиісті іс-құжаттар жинақтап жатыр. Заңды шешім қабылдау үшін сотқа жолданады. Жалпы жыл басынан бері сот шешімімен 14 азамат ел аумағынан шығарылған. Қазіргі таңда Индер ауданынан 34 адам анықталды. Өзбекстан республикасының олар рұқсат құжатсыз жүргендер ел аумағында құжаттарға мерзімі өтіп, және де Атырау қаласы аумағында 2015 жылдан бері, яғни 7 жылдан бері ешбір құжатсыз жүрген Өзбекстан азаматы анықталды. Қарағандыдағы қоқыс полигондарының бірін химиялық сынамалар жасалатын зауыттан қалған бетондармен қоршап тастаған. Маңайдағы жұрт болса, бұл денсаулығымызға үлкен қауіп төндіріп тұр деп дабыл қағуда. Толығырақ өңірдегі тілшіміз Ерік Нарын айтып берсін. Вы можете наблюдать в этих, значит, внутри этих ванн остатки кислоты от производства, от очистки вот этой меди. Қала жұртын алаңдатқан қоқыс полигоны Қарағандыдан аса алыс емес. Мәселені көтерген тұрғын Мейрамғали Мырзалиев бұндай бетон ванналарда химиялық сұйықтықтар мен темірді тазартатынын айтады. Болаттың өзін қыздырып жіберетін қоспалар сіңбей қоймайды дейді. Бұл ванналарға химиялық сұйықтық құйылады, одан кейін оған мыс салынады. Қажетті металл тазартылғаннан кейін ваннада қаншама зиянды қалдық қалады. Оның өзінен пайдалы элементтер бөлінеді. Жалпы айтқанда денсаулыққа өте зиян. Полигонда 200 бетон ванна жатыр, әрқайсысы 400 тонна басады. Бұларды осы жерге кім жеткізді деген сауалдың жауабын іздедік. Шаруа былай болған. Металлургиямен айналысатын ірі компанияның бірі қолдану мерзімі біткен алып ванналарды полигонға беріпті. Ал қоқыс алаңының басшылығы олардан қабырға жасап алған. Қалдықтарды басқару жөніндегі қазақстандық операторлардың өкілі қазір бетондар ереже бойынша талаптарға сәйкес тазартылған, радиация жоқ деп отыр. Сөзімізді құжатпен де растай аламыз дейді. Понятие утилизации это жойып жіберуге де болар еді, бірақ бетондар қазір басқа нәрсеге жарап тұр. Айтарым осы, біз ванналардағы химиялық заттарды жойдық. Сонымен қатар, қазіргі уақытта олар қоршаған ортаға ешқандай зиян келтірмейді. Ал экологтардың айтары басқа, олар бұндай қалдықтар елді мекендерден алыс жатуы керек дейді. Оларды қазіргі таңда қоршау ретінде қолдануға болмайды. Қарағанды облыстық экология департаментіне тексеріс жүргізілетін болса, жоспардан тыс тексеріс. Қазіргі заңнамаға сәйкес әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттама шығарылуы мүмкін, және де қазіргі заңға сәйкес жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Қарағандыда құрылыс қалдықтарына арналған бірде-бір полигон жоқ. Өңірдегі өткір проблеманың бірі осы. Бетон ванналарға қатысты айтсақ, тұрғындардың алаңы әлі басылмаған. Экологтар қосымша тексерісті бастаймыз дейді. Ерік Нарын, Жібек жолы, Қарағанды облысынан. Өскеменде қоқыс сұрыптайтын Орталық Азиядағы алғашқы толық автоматтандырылған зауыт іске қосылды. Өзге кәсіпорындардан айырмашылығы, мұнда бар болғаны 16 адам ғана жұмыс істейді. Ал кәсіпорын жылына қалдықтардың 40% өңдейді. Осылайша жергілікті полигонға төгілетін қоқыс айтарлықтай азаяды. Өндірісті өлке Өскеменде жаңа зауыттардың пайда болуы бір жағынан жұртшылықты алаңдатады. Себебі онсызда облыс орталығында экология мәселесі мәз емес, бірақ бұл кәсіпорынды көптен күтті. Себебі құрылысы 1,5 жыл бойы жүргізілді. Еуропадан қажетті қондырғыларды жеткізу үшін пандемия кезінде оларды орнату оңай болмаған. Жоба жетекшісі Костас Саламидис Грекиядан келген, қазір оның командасы іске қосу процестерін аяқтауда. Бұл дегеніміз Алматыда және басқа қалаларда қолмен сұрыптайтын зауыттар бар. Ал мына кәсіпорында тек 16 адам ғана жұмыс істейді. Егер зауыт автоматтандырылмаған болса, онда қызметкерлердің қажеттілігі 10 немесе 15 есе көп болар еді. Ақылды машиналар мен оптикалық сүзгілермен жабдықталған бұл құрылғылар өтетін материалды бірден анықтайды. Рентген сәулесінің көмегімен тіпті кәдімгі целлофан пакетін биологиялық ыдырайтын пакеттен ажырата алады. Немесе алюминиден жасалған заттарды қалайы консервілерінен бөлектеп, бөтелкелер мен картонды әртүрлі контейнерлерге жібереді. Біздің қала үшін бұл зауыт өте үлкен зауыт. Жылына 100 мың тонна өңдейміз деп есептеп отырмыз. Кәсіпорынның артықшылығы бұл полигон болмайды. Барлығы біз арқылы өтеді. Біз оны сұрыптаймыз.
Полигон мәселесі аймақта өте өзекті. Әсіресе бұл қалық қоқыс тастайтын орынға жақын орналасқан Лесхоз шағын ауданының тұрғындарына қолайсыздық тудыратын. Мамандар енді экологиялық жағдай жақсарат деп сендіреді. Қазірдің өзінде қоқыс таситын көліктер полигонға емес, бірден зауытқа барады. У нас из 35 машин. Бізде зауытқа келген 35 машинаның 2 күн ішінде полигонға тек 11 ғана кетті. Бұл бізде сұрыптау барынша жүргізіледі дегенді білдіреді. Мұндағы конвейерлер сағатына 25 тоннаға дейін қоқыс сұрыптай алады. Полигон 2 жыл бұрын жабылу керек еді. Бірақ жаңасын салу мәселесі шешімін тапқан жоқ. Десе де енді ол жерге тек органикалық тамақ қалдықтары жеткізіледі және олар 1 жыл ішінде ыдырап кетеді. Ал пластикке 250 жылға жет болса, әйнектің топыраққа сіңуіне миллиондаған жыл керек екен. Асылбек Тойбек, Руслан Мухаммедияров, Жаңа Уақыт. Түркістан облысында Республика күні мерекесі қарсаңында Достық дастарханы фестивалі өтті. Қазығұрт ауданындағы дәстүрлі шараға 10-нан астам аспаз қатысып, өзара бақ сынасып, палаудың түр-түрін дайындады. Ал төрешілер қатысушылардың тағамды дайындау шеберлігіне баса назар аударған. Қазығұрт ауданына алыс жақын аудандар мен Өзбекстан Республикасынан келген аспаздар сайысқа түсті. Олар 50 келіге жоқ палау басып көпшілікке ұсынды. Бір қызығы, жарысқа қатысушылардың жасына, ұлтына, біліміне шектеу қойылмады. Тек пісірілген тағамның тіл үйретіндігіне басты назар аударылған. Биылғы болуатқан Ашке Мархамат палауында Құдай қаласа биыл 7-ші жыл қатысуым. Бірінші бастаған жылымыз 2015 жыл болған. 2015 жылда ең жас аспаз атақ номинациясын алғанмын. Күріші салынып, тұздығы түгенделген палауды аспаздар безендіруге тырысты. Палаудың бірнеше түрін бағалау әділқазыларға да оңайға соқпапты. Дегенмен олар жеңімпазды анықтау барысында тағамның дәмділігінен бөлек тазалығына, қауіпсіздік талаптарының сақталуына мән берген. Достық дастархан деп аталады. Бұл екі елдің достығына, нығайтуына өзінің үлесін қосады деген үміттеміз. Бүгінгі біздің достық дастарханы палау фестивалымызға 10-нан астам қазан қойылған. Оны көш бастап тұрған Өзбекстан Республикасы Ташкент облысы Қыбырай ауданынан аспазымыз келген. Түркістан облысынан, Түркістан қаласының аспазы, Сауран ауданының аспазы, Келес ауданы, Қазығұрт ауданы осындай бір ынтымағы жарасқан аудандардың аспаздары келді. Сайыстың нәтижесі бойынша Қазығұрттық аспаз топ жарды, ал келешіне Сауран аудандарынан келген аспаздар 2-3 орындарға ие болды. Фестивальдің өзге де қатысушылары құралақанға айтпады. Жиналғандарға көтеріңкі көңіл күй сыйлап, палаудан дәм татқызған шеберлер бағалы сыйлықтарға ие болды. Нұркен Әкімхан, Жаңа Уақыт, Түркістан облысынан. Биыл қазақтың қабырғалы қаламгері, журналист, қоғам қайраткері Шерхан Мұртазаның туғанына 90 жыл толды. Осы аптаның бейсенбісінде, яғни 20 қазан күні жазушының мерейтойын жамбылдықтар ерекше атап өтеміз деп отыр. Тілшіміз Нұржан Қадірәлі Шерхан Мұртазаның туып өскен ауылына арнайы барып қайтты. Қадірлі қаламгер, қабырғалы қайраткер Шерхан Мұртазаның 90 жылдық мерейтойы өзінің кіндік қаны тамған киелі әулиеата жерінде айрықша аталып өтуде. Мерейтойға орай өзінің өміршең өшпес өнегелі шығармаларына арқау болған Алтын Бесік ауылындағы жазушының үйі әдеби мемориалды үйге айналып халыққа есігін айқара ашты. Осылайша шераға шаңырағы енді халықтың қара шаңырағына айналды. Жуалы ауданы Талапты ауылы Шерхан Мұртазаның туған жері. Өмірінің соңғы уақытында жарық көрген ауқымды шығармалар мен жазбалары осы шаңырақта жазылған. Жазушының жерлестері қазанның 20-сы күні өтетін мерейтойға сақадай сай. Шерағаның бұрын соңды еш жерде жарияланбаған естеліктері мен хаттарын екі жинаққа топтастырып жарыққа шығарды. Демеушілердің қолдауымен Тараз қаласындағы үлкен даңғылдың бойынан ескерткішін орнатты. Мақсатымыз осынау жиған терген Шерағаның рухани мол қазынасын өскелең ұрпаққа, халыққа кеңінен насихаттау. Екінші қабатынан сол шерағаңның зерттеушілерін бөлмесін дайын. Сонымен қатар бірінші қабатта мәжіліс залы, одан кейінгі мынау шағындау бір бөлменің ішіне шерағаңның өмірі сүргенгі уақыттағы күнделікті өмірде пайдаланған заттарын қойып отырмыз. Әрқашанда бұл есік айқара ашық тұрады. Ал облыс орталығындағы шераға ескеркіші өңірдегі іргелі екі жоғарғы оқу орнының бірі Халықаралық Тараз инновациялық институты ғимаратының алдынан бой көтерді. Жазушының өзі дәріс оқып батасын берген бұл білім ошағына Шерхан Мұртазаның есімі берілетін болды. Шерхан ағамыз өзі көзі тірісінде біздің осы университеттен
2009 жылы Шерхан тану ғылыми зерттеу орталығын ашып, барлық өзінің осы саналы ғұмырында жинаған қаламынан шыққан туындыларын барлығын осы орталыққа авторлық правамен бірге өз өткізіп кеткен болатын. 10 жылдың ішінде 15 томға жуық ғылыми еңбектерін шығардық. Бұл еңбектердің көбісі бұрын-соңды еш жерлерде жарық көрмеген еңбектер. Осы еңбектердің барлығы қазіргі мынау біздің студенттерге, мектеп оқытушыларына дәріс ретінде оқытылып жатыр. Ұжыммен ақылдастық, құрылтайшылар кеңесімен ақылдастық, халықаралық Тараз инновациялық институты Шерхан Мұртаза атында аталса дұрыс болады деген шешімде шықтық. Шерағаның артында қалған мол мұрасы ауылдастар үшін сарқылмас қазына. Талаптыдағы еңбектеген баладан егде жастағы қариясына дейін Шерағаның ауылға жасаған жақсылықтарын жарыса айтудан жалықпайды. Қазір Шераға жолын немере шөбірелері жалғап келеді. Сардар деген шөбіресі бар, өте жақсы бала, жаңа мектепке кетті, бірінші класта оқиды. Біз айтып отырамыз, осындай атаң болған, қазірдің өзі мына сол кісінің кітаптары, мынандай ертегі әңгімелер жазған осындай бар деп олар жаңа Сардар деген тез қағып алды, айтып отырады мені Шерхан атам деп. Өзі де түрі дұқсайды соған. Сол кісінің ізімен келе жатыр шөбірелерді, немерелерді. Қазанның 20-сы күні Таразда жазушының шығармашылығына арналған республикалық ғылыми тәжірибелік конференция өтеді. Ал алдағы уақытта жамбылдықтар Шерхан Мұртазаға облыс орталығынан көше атауын беріп, өзінің естеліктерінде көп айтылатын Тәңіртаудың маңындағы шыңды Шерхан шыңы деп атауды да жоспарлап отыр. Нұржан Қадірәлі, Асылбек Жолшыбек, жаңа уақыт.